Армысыздар, эфирде әлеует бағдарламасы студиядан Азымда Өтәліғызы. Қазақстанда 75 мекеменің жұмысшылар алдындағы берешегі 828 миллион тенгені құрайды. Яғни 6748 адам еңбегінің өтеуін ала алмай жүр. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Мұндай бассыздықтарды жою үшін облыс әкімдіктері жанынан аталмыш мәселеге қатысты арнайы штабтар құрылып, жұмыс жасалып келеді, дейді министр. Сондай-ақ, оған қатысты үкімет жанында үш шақты комиссия жұмыс атқарып жатқан көрінеді. Айта кетейік, 2013 жылдың басында жалпы жұмыс берушілердің еңбекақы бойынша берешегі 1,1 миллиард теңгенің көлемінде болған еді. Кеденшілер мемлекет бюджетіне 1 триллион тенгеден астам қаржы құйды. Бұл 2012 жылмен салыстырғанда 17%-ға көп. Жалпы соңғы 5 жылды қазынаға кедендік төлем мен салықтан түскен түсім өскен. 2009 жылы бюджетке 575,4 миллиард тенге құйылса, 2013 жылы бұл көрсеткіш 1 триллион 339,5 миллиард тенгеге жетті. Бұл туралы кедендік бақылау комитеті капитал порталына хабарлап отыр. Ал 2014 жылы кеден төлемі мен салықтан 1635,2 миллиард тенге табыс түседі деген болжам бар. Бірыңғай экономикалық кеңістік құрылғалы сыртқы тауар айналымы да өскен. 2013 жылы ол 107,1 миллиард доллар болды. Экспорт 76,6 миллиард, ал импорт 30,5 миллиард доллар. Қазақстандық өнімнің 19,9%-ын Италия, 18,7%-ын Қытай сатып алады. 12,7% өнімді Нидерланд, 6,9% Франция, 5,6% Швейцария және 4,7% тауарды Австрия алады. Ал импортты жеткізуші негізгі елдер Қытай, Германия, АҚШ, Украина, Корея мен Жапония елдері болып табылады. Кредит СИС банкерлері АҚШ салық төлеушілеріне табысын жасыруға көмектескен. Олар ішкі табыс қызметінен құны миллиард доллар болатын активтерді құпия ұстаған. Бұл туралы CNN хабарлап отыр. Аталған банкте америкалық тұтынушыларға арналып 22 мыңнан астам шот ашылған. Оның жалпы сомасы 10-нан 12 миллиард долларға дейін жетеді. Салымның 95%-ы ішкі табыс қызметінде тіркелмеген. Енді қаржы ұйымының жетекшілері мен әділет министрлігінің лауазымды тұлғалары түсініктеме беру үшін шақыртылды. Осыған дейін министрлік тұтынушыларға салықтан жалтаруға көмектесті деп банкті айыптаған болатын. Кредит СИС-тің биліктен айласын асырғаны анықталған. Ең қызығы, олар тіпті Цюрих әуежайында арнайы зал ашып, жеделсат арқылы банктің мықты салымшыларына құпия бөлмелерде қызмет көрсеткен. Банкерлер елден таса жерлерде кездесіп, барлық операциялар қағызға түсірмей-ақ құжатсыз жүргізген. Кейбір ақпарат көздері банктің қызметін асыра пайдаланғанын мойындау мүмкін, бірақ айып бірнеше нашар банкерлердің мойнына жүктелетіні анық деген жорамал жасап отыр. Ал тергеу басталғалы банк ақша азаматтарынан офшорлық салым қабылдауды доғарып, тергеушілермен бірікті. Айта кетейік, бұл салықтан жалтарушылармен ауыз жаласқан деп айыпталған жалғыз банк емес. 2009 жылы UBS дәл осындай тергеуден кейін 780 миллион доллар айыппұл төлеуге мәжбүр болған. Жалпы бұл іске 14 банктің қатысы бар. Аргентина испандық Repsol компаниясына 6 миллиард доллар төлейді. Ел үкіметі мен испандық мұнай компаниясы Аргентин билігінің өз мүлкіне айналдырған активтері үшін төленетін өтемақы көлемін бекітті. Аргентина мемлекеттік құнды қағаздармен 6 миллиард доллар төлейтін болды. Ал Repsol халықаралық сотқа берген шағымын қайтарып алады. Бұл туралы BBC хабарлап отыр. Осыған дейін мұнай компаниясы YPF экспроприациялаудан 1,176 миллиард доллар шығынға ұшыраған хабарлаған. Аргентина Repsol-дың акциялық бақылау пакетін өздеріне алып алған болатын. Бұған Мадридтен бақыланатын компанияның елдің мұнай өндірісіне керек көлемдегі қаржыны құймауы себеп болды. Елдің компанияны бұлайша ұлттандыруы Испания үкіметінің шамына тиіп, АҚШ пен Еуроодақтың сынына ілікті. Осыдан кейін Испания бүкіләлемдік сауда ұйымына шағым түсірді. Ал Repsol 10 миллиард доллар көлеміндегі залалды өтеу үшін Манхэттен сотына жүгінді. Әлеует бағдарламасының әзірге айтары осы. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.